болғанда 4 күңіліп едім 40-қа келген қоян деп. Алдыңа келсін деп едім 45-ке келдік. Құдай амандығын беріп, осыныңнан тоқтама. 55-ке кел, 65-ке кел, 75-ке кел, 105-те бірақ шық. Қалдыбек айтпақшы 90% жинаған екенсің, Құдайға шүкір. Бас 4 өзіміз түгел жиналған екенбіз. Досы көпшіл мен жағы. Серік айтып жатқандай, басқа Нұртас айтып жатқандай, сен көпшілсің. Қазақстанның қай түкпірінде болса да, өзің әйтеуір жат адамның жанына жұртылып тартып жүресің. Мен екеуміз жүрдік, талай гастрольдік сапарда көрдім. Әр нүктеде біреуің бар сенің. Сен жаңа ақша жинамағансың, не жинамағансың, өзіңе жетерлік бар, бірақ дос жинағансың. Сонымен сен байсың. Осы көріп жетіп жатқан жетістігіңді Алланың берген нығметін тілгізден арғылсын, жетістігін әрі қарай өрлей бер. Асылжанның енді сенің жалғасың, көзінің ағымен қарасы, тілегің де, қуанышында, берекең де сол. Сен қанша қазақтың қыз дегенмен Асылжанның анасысың. Сенің анаң үйде тәтем қалай тілегін тілеп отыр. Сен де солай аналық жүрекпен осы Асылжанның тілегін тілеп отырсың. Алла тағала келесі дастарханды осы Асылжанның қуанышты, сүйінші дастарханына жаюды нәсіп етсін. Көп сөйлемей-ақ қояйын, тілек көп, бірақ менің ниетімді білесің. Жылап жатқанға жар боласың, қасына барып, құлап жатқанды түргізуге ұмтыласың. Ащы шындықты да айтып кейде жексұры болып жатасың. Қасиетіңнің барлығы бар, бірақ енді жаңағы Серік айтқан тілекке қосылам, жалғыздық Құдайға жарасқан дейді. Алла тағала саған қайыры менен отбасы берсін деп тілеймін. Шығарам деп 10 жылдың айтқасын. Және осы біздің қазақтың қыздарының барлығын бағы жансыз деп тілек айтқым келеді. Өткен кеткен мерекелеріңіз құтты болсын, еркектеріміз ес болмасын, ер болсын, өсек аяғынан аулақ болсын. Нағыз арқа сүйер біздің Украинаның ана қазақтары сияқты мақтанып жүретін, бес қаруы белінде әйел азаматтардың арқа сүйейтін жары болып, қазақ елінің мақтанышы болып, елде болып жатқан жаңалықтардың барлығы қағаз жүзінде емес, іс жүзінде болып, соның жемісін бірге жеп, бала-шағамыздың болашағы жарқын болсын дегім келеді. Әдемі көктем уақытында туған екенсің, сондай көңілің көктемде құлпырып жүре болсын. Мың жасанан жауға. Мынаны құлпетпей тұрып беріп қояйық. Алып кететін әдетіміз бар екеуміздің.